Тарихты жақсы білеміз ба? Тарих сабағына қалаймыз? 50 на 50. 50 на 50? 50-50. Сен де 50-50? Сен уақыт жоқ шығар, хоккеймен. Қазір сізге сурет көрсетем. Бірнеше суреттер дайындап келдім. Айпадте. Суретке қарап, анықтауларың керек. Суретте кім бейнелеген, жақсы ма? Сіздер білулерің керек, өйткені 5-6 сынып болғаннан кейін сіздер бұл тұлғаларды көрдіңдер, олар тарихта ерекше, біздің қазақ тарихында ерекше орын алатын тұлғалар. Сондықтан да ең әуелі бірінші суретке қарап, зер салып мұқият. Әлихан Бөкейханов. Әлихан Бөкейханов, бірден жауап беріңдер. Әлихан Бөкейханов, әрине. Әлихан Бөкейханов туралы не білеміз? Ол знаменитый болған, оның атында көше бар. Астанада бар ма? Да. Бұл ақын, киностудер. Киностудер? Жоқ, не дейді? Жазушы. Жазушы? Да. Мен Міржақ Дулатов деп ойлаймын. Міржақ Дулатов, екеуің бірге Міржақ Дулатов деп ойлайсыңдар, иә? Иә. Неге олай ойлайсыңдар? Мен оның кішкене Міржақ Дулатовқа ұқсайды. Ұқсай ма? Иә. Оның киносын көрген, сырын айнытпай танимын. Кімсің? Сериалын көрдің ба? Иә. Ұқсайды. Міржақ деген, иә? Оян қазақ. Оян қазақ. Иә, иә, иә. Оян қазақ. Айта бер, айта бер. Оян. Оян қазақ. Аха. Қайда көрдің ба бұл ағын? Да. Қай жерде көрдің? Бұл ағайды мен көрдім. Қайда көрдің? Кинотеатрда ойын. Кинотеатрда көрдің? Ойын қазақты кішкене көрдім. Сол жерге бардың ба? Сол киноны көрдің, иә? Иә. Кіммен бардың? Ата-аналармен. Ата-анамен бардың, иә? Бұл балақайлар Әлихан Бөкейхан. Халқымыздың тұңғыш саяси алаш партиясының ұйымдастырушысы және ұлттық алаш орда автономиялы үкіметінің төрағасы. Ғұлама ғалым, әдебиеттанушы, аудармашы әрі дарынды публицист. Мына кімде ойлайсыздар? Хиваз Доспанова. Хиваз Доспанова ма? Хиваз Доспанова оқыдық. Оқыдыңдар ма? Иә. Дәл осы суретті көрдің, иә? Иә. Иә, ол кім? Ну, дәл сол емес, ну, типа, узай, укороченный было. Типа, до плеч. Она кто? Она военная. Именно, что она делала? Она, этот, блин, типа, с оружием стреляла. Правильно. Была снайпером, да? Да. Да. Или летчиком была? Снайпером вроде. Снайпером был? Вот что у нее? Давайте теперь. У нее много медалей есть. Медали, за войну. Да. За что дают обычно, Рахмет? За то, что служили. Да, и за то, что ты много типа людей уничтожила. Уничтожила. Врагов, да? Да. Красивая, да? Да. Так, значит, келесюркили. Бұл жерде кімде ойлайсыңдар? Хиваз Доспанова. Хиваз Доспанова? Хиваз Доспанова, иә, бәрін бірден танысың. Хиваз Доспанованы білесің ба? Иә, андай, өзі елін қорғау үшін, ана оны тек біріншіден қабылдамайды әскерге. Сосын ол өзінің батылдығын, өжеттігін көрсетіп, ана түседі. Қыздар, әйелдер нетінеді, жауынгерлік тобын құрып, қысқаша мықты жауынгер болған. Дұрыс. Тамерис. Тамерис? Тамерис. Тамерис деген киноға бардың ба? Бармадым. Тамерис кім о? Ол алтын киімдегі сон адам. Сақ патшайымы, иә, Тамерис. Иә, ол да батыр болған, мына кісі де батыр. Бірақ оның аты басқаша. Бұл Хиваз Доспанова, екінші дүниежілік соғысының Қазақстан шыққан жалғыз әйел ұшқышы, жауынгер, батыр, Қазақстан Республикасының халық қаһарманы. Мен тауымын Міржақ Дулатов. Міржақ Дулатов деп ойлаймын, тау да? Ұқсамайды. Сен түрін айнытпай білемін деген ол. Ұқсамайды. Иә? Мен үшін ұқсайды. Сен көрген түрі қандай? Фильмде, сериалда көрген? Мен жас түрін көрген жоқпын. Қай кезде түрін көрдің? 30-40 жаста. Ол кезде түрі қандай?
болды дәл сол. Мұрты, аны мұрты. Бұл қатты өспеген еді. А бұл жерде мұрты жоқ, е? Бұл мұржақты болады. Мұржақты болады дегенсің бе? Иә, бұл мұржақты болады. Дұрыс. Мұржақып дұлады. Мұржақып дұлады. Точно уверен? Да. Я за него буду. Я честно забыла. У меня нет вариантов, да? Так, правильно, молодец, Мужах Тулатов. Как ты понял, что это Мужах Тулатов? Мы проходили, читали про него. Ага. Ну, но фото он как похож на военного. На военного похож, да? Ну, костюм похож. Ага. Уян Казах. Уян Казах. То есть он автор кем? Автор. Мен автором білмеймін. Білмейсің, да? Да. Мұржақып Дулатов дегенді білесің ба? Естідің ба бір жерде? Естідім. Естідің ба? Иә. Иә, осы Оян Қазақтың авторы дәл осы кісі Мұржақып Дулатов. Мұржақып Дулатұлы Қазақтың аса көрнекті ағартушысы, қоғам қайраткері, ақын, жазушы, жалынды көсемсөз шебері, либералды демократияшыл зиялылардың бірі. Домбрист. Домбрист. Оны оқымадым. Я не знаю полицию. Полиция не знаешь, да? Ну, давайте тогда примерно угадаем. Домбрист, ага. Ну, он зима была, наверное. Почему? Ну, у него зимняя одежда, типа шапка. Ага. Кому ты волишь? Буду мне быть мэром. Ганя, а ты... А там я тут танос... Танос тормон. Хай там танос, да? Кому ты волишь? А ты... Ойынға келген атын, ең бірінші ойынға не келді? Оның дауысы бұл-бұлдай. Бұл-бұлдай дауысы бар, е? Дұрыс, демек ол кім? Мамандығы кім? Мамандығы андай. Музыкалық аспаспен сосын ән айту. Қандай әндер тыңдайсыңыз? Калифорнияда. Димаш. Соларды білем. Димаш та шетелде ән шырқайды, е? Иә. Тамаша. Өзің бізге ән шырқап бересің бе? Я. Менің елім, менің жерім, көлім болып, толған жерім менің. Қазақстаным, ортадан жол аспан, кейде бай жол аспан. Оразан болса, сарға дейін. Ай, молодец, рахмет. Балалар, Әміре Қашаубаев Францияны ерекше даусымен мойындатқан, күміс көмей жез таңдай әнші болған.